Так, ассалаумағалейкум, қазақ елі! Айтқа бір күн қалған 20-сы күні ана ағашты кестік. Мына жуан ағаштарды кесіп, орнынан қозғадық. Былтыр құлатып кене қойғам ғой. Соған мына араның жүзі нашар екен, тозып қалды да. Сонымен бүгін екеу алдырттым. Негізі өзімен бірге 4000-ға бір әдемі сары тісті ара алсам, ол 38 тістікті алдап жіберген ғой мен. Содан кешеден қайтадан екеу алдым, үлкен 43-тік екен. Менікі 43, 43 үштік екен де, мынандай тістері. Содан алдырттым. Жаңа 38-ді молла досыма бердім. Молла досымның арасына сондай келеді екен, 38 үштік. Енді мынаны ауыстырамыз. Бұйырса, жұмыс бастаймыз. Мына төрт ағашты құлатамыз. Тікелей эфирге шығып та қалуымыз мүмкін. Бұйыртса, уақыт тапсақ, күн жылы дегендей, жұмыс осы негізі. Осы жерлерді реттейміз, бұйыртса, Алла қаласа.